Елбасы жолдауынан туындайтын тағы бір міндеттің орындалу барысына келсек, Батыс Қазақстан облысындағы бірнеше ірі кәсіпорын жұмысшыларының жалақысын 10-15 пайызға өсіретін болды. Президенттің бастамасына жетекші компания басшылары осылайша үлес қосып отыр. Әсіресе табысы төмен қызметкерлердің еңбекақысын көтеруге ерекше назар аударылмақ. Тақырыпты әріптесім Ардақ Мұратқызы жалғастырады. Жылаев комбинатында айына 4000 тонна макарон мен 7000 тонна ұн өндіріледі. Отандық өнім ішкі нарықтан өзге Өзбекстан, Ресей, Түркменстан, Тәжікстан, Ауғанстанға да тасымалданады. Кәсіпорында 560 адам еңбек етеді. Елбасы үндеуінен соң ең төмен жалақы алатын қызметкерлердің табысы 10%-ға өседі. Қазірде біздер макаронның 12 түрін шығарамыз. Бұл итальяндық фирма Паван. Сағатына 2 тонна өнім шығарамыз. Президенттің жолдауы бойынша бізге жалақымызды 10%-ке өсірді. Енді де тағы да өсіреді деп естіп отырмыз. Өте қуаныштымыз. Зенит зауытында тәуелсіздік алған тұстан бері 30-ға жоқ кеме құрастырылды. Жетекші кәсіпорын елдің қорғаныс қабілетін нығайтып, шекараны күзетуге үлес қосып келеді. Мұнда мұнай-газ саласына да қажет құрал-жабдықтар дайындалады. Жолдауға сәйкес, тек табыс төмен еңбеккерлердің ғана емес, 722 жұмысшының түйелінің жалақысы артпақ. Бізде орташа жалақы 125 мың тенге, 29 адам ең төменгі, яғни 51 мың тенге жалақ қалады. Бірінші қаңтардан бастап біз барлық жұмысшының еңбекақысын 10%-ға өсіреміз. Сонда орташа жалақы 140 мың тенге болады. Трансформатор зауытында 250 адам нәпақа табады. Биыл кәсіпорын мамандары 7000 дана өнім шығарған. Жоғары кернеулі трансформаторлар нарықта сұранысқа ие. Өнімнің 90%-ы экспортталады. Ең төменгі жалақы бүгінгі күнде зауытымызда 70 мың теңге. Биылғы жылдан бастап жалақыны 10-15%-ға көтеруге жоспарлап отырмыз. Егер де зауыт жұмысшысы сәбилі болып дүниеге ұрпақ алып келіп жатса, онда біз 150 мың теңге үстемақы берілетін. Қазір қазан айынан бастап біз 250 мың теңгеге көтердік. Ірі кәсіпорын басшыларының бастамасын өңірдегі өзге де өндіріс орындары қолдауға әзір. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысынан.